Ыбырай Алтынсарин. Өнер білім бар жұртта. Өнер білім бар жұртта тастан сарай салғызды, Айшылық алыс жерлерден көзді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды. Аты жоқ құр арбаны 1000 шақырым жерлерден күн жарымда барғызды. Адамды құстай ұшырды, мал істейтін жұмысты от пен суға пісірді, отынсыз тамақ пісірді, сусыз да сусын ішірді. Теңізде жүзді балықтай, дүниені кезді жалықпай, білгендерге осылар бәрі даңғалықтай. Бізде бекер жатпалық, осыларға таныспай, ат өнері білінбес, бәйгеге түсіп жарыспай, желкілдеп шыққан көк шөптей, жаңа өспірім достарым, қатарым кетті алысқай, ұмтылыңыз қалыспай. Біздің адам болып өсірдік, иіктегі сақалды. Өнер жігіт көркі деп ескермедік мақалды. Біз болмасақ сіз барсыз, үміт еткен достарым, сіздерге берім батамды.